Сәлем қыздар, бүгін біз бір жұмыртқадан жасалған торт немесе пирог дайындаймыз. Ол үшін бір жұмыртқаға бір стакан шекерді салып тұрып араластырып аламыз. Араластырып алған соң, оны жақсылап тұрып миксермен араластырып аламыз. Миксермен араластырған соң, бір стакан айранымызды құйып, тағы да миксерлеп араластырамыз. Одан кейін бір стакан ұнымызды салып, бірінші дәл осылай етіп араластырып аламыз, шашырап кетпеу үшін. Одан кейін жақсылап тұрып миксермен араластырамыз. Одан кейін бір шай қасық қосытқышпен бір шай қасық соданы салып жақсылап тұрып араластырамыз. 180 градуста 30-40 минут пісіріп аламыз. Келесі кремімізді дайындаймыз. Ол үшін май, сахарный пудра екеуін араластырамыз. Одан кейін қоюландырылған сүтімізді құйып араластырамыз. Кейін кремімізді араластырып болған соң 10-15 минутқа тоңазытқышқа немесе холодильникке қоямыз. Кейін кремімізді жақсылап тұрып жағамыз. Мен негізінде бір жұмыртқадан 2 пирог жасадым. Енді екінші бетін жағып, оны әдемілеп әрлейміз. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Айдан асханасы. Лайк басып, комментария жазуды ұмытып кетпеңіздер. Менің YouTube каналыма тіркеліп кетіңіздер.